Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Біліп жүремге жазыламыз. Өкінішке орай, Apple Watch сағатын жоғалтып алсақ, онда бізге өз iPhone-ымызда, iPad болсын, iPhone болсын, я, локатор деген приложение скачать етесіздер App Store-дан. Сосын мына жерде сіздің спискіде өзің Apple Watch-ыңыз тұрады, я. Онда сіз қатты дауыс шығара аласыз, я. Және маршрут қоя аласыздар, я. Режим пропажи дегенді қосып қоюға болады. Я. Бірақ бір минусы ол деген Wi-Fi-ға қосылып тұру керек, немесе интернетке қосылып тұру керек, я, сіздің телефоныңызға қосылып тұру керек, сопряжение болу керек деген ғой бірге. Дәл осының барлығын локатор приложение скачать етпей ақ, iCloud.com-нан да іздеуге болады, я, да, картадан барлығын. Дәл, егер бағанағыдай, енді iPhone болады ғой, енді Apple Watch болғаннан кейін нағыз iPhone-мен іздемеңіз келмесе, я. Мына жерде мен спискімен көрсетіп отыр, қатты дауыс шығаруға болады, мына зарядкасы, адресі, маршрут қоюға болады, иә, қалай бару керек екен. Так, режим пропажи деген қосу үшін Apple Watch таңдайсыздар. Активировать, отметить как пропавший здесь, продолжить басасыздар, сосын номер телефонын жазасыздар. Иә, сосын сообщение қосып қойыңыздар, иә, сияқыға қайтарасыз ба деген сияқты, сосын сізге звондайды. Иә, ол интернетке қосылғанда, жалпы қосылғанда сізге уведомление келеді, иә, мына уже Apple Watch міне мынандай жерде қосылды деген сияқты. Иә, пароль енді сіз білесіз ғой, ол код пароль, сондықтан оны бәрібір де вообще Apple Watch тапса, ол бәрібір кирпич болады, оны взломать ету нереально. Мен тапқам 160 мыңның Apple Watch-ын, бәрібір де 1000 теңгеге әрең өтіп кетті, сондықтан оны ешкім тапқан жоқ, айтпақшы. Андай осындай режим пропажи дегенді қосқанша оны қалай қайтарамын, кімдікі екенін де білмеймін. Сол сияқты сондай. Е, осы так, режим пропажи қостыңыз, болды, ол тек сіз аша аласыз, пин-кодты сіз білесіз, ол код парольді. Е, пока оны нетпегенше, ол бәрібір кирпич болады ол. Түбі осындай режим пропажи қосып қойыңыз, содан кейін сіздің сообщениеңіз келеді. Бір жаман енді, иә, интернетке қосылып тұру керек, ол білмеймін қалай интернетке қосылады, ол егер уже басқа жерде мысалы біреу тауып алса деген сияқты. Біліп жүремге жазылыңыз, лайк басыңыз, өтініш.